Кешірі ғефирде қорында жаңалықтар алды, мен аңдатпаға назар аударайық. Жыл басынан облыста жыл көлік оқиғаларында 3 бала қаза тауып 15 жеткіншек түрлі жарақат алды. Бала ажалынан не себеп? Жұмысшы кентіне апаратын көпірдің жөндеу жұмыстарына жабылғанына 2 апта болды. Әлеуметтік желілерде тұрғындар бұл жұмыстардың сапасына алаңдаушылық білдірді. Картон мен тақтайлар уақытша төселді. Бұл көпір темір жолдың үстімен өткендіктен, қиыршық тас пен басқа да құрылыс материалдары жолға түспеу үшін солай жауып қойған едік. Қуаныш волейбол клубы Қазақстан кубогының қола жүлдегері атанды. Үздік үштіктің қатарына көріну басты мақсат болды. Тіпті одан да жақсы нәтиже көрсеткіміз келді. Бүгін президент жоғарғы сот төрағасы Жақып Асановты қабылдады. Ол әкімшілік рәсімдік процестік кодек күшіне енгелі бері 4 айда қол жеткен нәтижелер туралы айтты. Жаңа кодекстің енгізілуі шенеуніктердің ойлау жүйесін өзгертіп, тәртібін күшейтуге бағытталған. Жақып Асанов президентке дау жанжалдарды шешудің баламалы тәсілдерін енгізу, сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңа жобаларды ілгерілету, біркелкі сот тәжірибесін қамтамасыз ету жөнінде де баяндады. Қасым Жомарт Тоқаев жүргізіліп жатқан реформалардың заң үстемділігін толық қамтамасыз етуі қажеттілігіне тоқталды. Азаматтар құқығының тиісті деңгейде қорғалуы қоғамның сот тармағына деген сенімін күшейтуде маңызды екендігін атап өтті. 2030 жылға қарай жаңартылған энергия көздерін 3-15% дейін арттыру жоспарланып отыр. Бұған 3 триллион теңге инвестиция керек. Осы мақсатта үкімет араб және француз компанияларымен келісімге келді. Премьер-министрдің төрағалығымен өткен инвестициялық штаб отырысында бірлескен жобалар талқыланды. Инвест жоба аясында 10 жылда 5 гигаватт болатын баламалы қуат кезең-кезеңмен енгізілмек. Бұл атмосфераға парниктік газдары шығарындыларын 8 миллион тоннаға азайтып, қосымша 20 миллиард киловатт сағатына жасыл энергия өндіруге және 3000 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ жиында денсаулық сақтау инфрақұрылымын дамыту мәселесі көтерілді. 4 жылда 20 көпсалалы аурухана мен 2 ғылыми инновациялық көпсалалы клиника салу көзделіп отыр. Бірқатар қалаларда госпитальдер тұрғызу туралы баяндалды. Салу жобаларының іске асыру барысы туралы баяндалды. Жыл басынан өңірде балалардың қатысуымен 30-дан астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 3 бала қаза тапқан, ал 15 жеткіншек түрлі жарақат алды. Бұл жайлы ведомствоаралық комиссия отырысында әкімшілік полиция басқармасының бастығы Серік Әлжанов мәлім етті. Статистикаға сүйенсек, көбінесе жазатайым жағдайлар білім беру ұйымдарының айналасында жолақтардың, белгілердің және жарық шамдардың жоқтығынан болады. Осыған байланысты тәртіп сақшылары арнайы тексеріс жүргізді. Жол бойында немесе көшелерге жақын орналасқан 321 мектептің бірден біреуі тиісті талаптарға сәйкес келмеген. Олқылықтарды жою үшін 536 ұйғарым берілді. Осы күнге дейін оның тек 125-і орындалған. Қалған талаптардың орындалмауына қаражаттың жоқтығы себеп болып отыр. Мәселе әсіресе Аққайым мен Шалақан аудандарында өткір тұр. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов жауапты тұлғаларға кемшін кеткен тұстарды түзетуді тапсырды. Тапсырмаға сәйкес қандай да бір амал қолданбайтын әкімдерге өз орнын босату жөнінде шара қабылдануы мүмкін. Жол белгілерін орнату бойынша жұмыстар әлі аяқталған жоқ. Бұлай қалдыруға болмайды. Істі қысқа мерзімде тындыруға жет. Облыста коронавирусты жұқтырғандар саны азаяр емес. Өткен тәулікте өңірде 135 адамнан қауіпті инфекция анықталды. Петропавл қаласында 50 адам вирус жұқтырған, Қызылжар ауданында 16, Айыртауда 13, Шамбыл ауданында 11 науқас тіркелді. 3 адам дерттен көз жұмды. Жалпы індет басталғалы облыс бойынша осы күнге дейін 30015 тұрғын коронавирус жұқтырып, 317 жерлесіміз ауырып қайтыс болды. Жансақтау бөлімінде қазір 51 адам ем қабылдауда. Ал жазылып шыққандардың саны 26637 адам. Балалар арасында барлығы 2428 жағдай тіркелді. Оның 175-і қазір бақылауда, 12-сі стационарларда жатыр. Бір тәулікте 15 баладан вирус анықталды. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыста коронавирустан жасына қайтыс болды. Жүкті әйел қауіпті инфекция жұқтырып, дәрігерлер қолдан келгенше тырысқанымен келіншектің өміріне араша түсе алмады. Қайтыс болған жүкті келіншекті коронавирус жұқтырғандықтан 31-ші аптада босандырып алуға тура келген. Ауру асқынып, өпкесі қабынған. Қазір уәкілетті органдары сараптама жүргізеді. Көпбейінді аурухананың жансақтау бөлімі жағдайында толық көлемде жүргізілген емдеу диагностикалық
шаралар кешенне қарамастан, босанғаннан кейінгі кезеңде жүкті елдің өмірін өкпенің жаппай зақымдануына байланысты құтқару мүмкін болмапты. Әйел вакцина алмаған екен. Пандемия басталғалы солтүстік Қазақстан облысында 646 жүкті әйел коронавирус инфекциясын жұқтырды. Оның ішінде 203-і қатты ауырды, 58-і жасанды өкпені жасанды демалдыру аппаратына қосылды. Сонымен қатар 38 жасананы уақытынан бұрын босандыруға тура келді. Бұлардың барлығы коронавирус инфекциясын жұқтырған жас келіншектер. Солтүстік Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасы баспасөз қызметінің мәліметінше соңғы 3 күнде өңірде коронавирусты жұқтырудың 438 жаңа жағдайы тіркелді. Ең көп ауырғандары Петропавлда, бүгінде жұқпалы аурулар ауруханасында 636 адам ем алса, оның 382-сі тұрақты түрде оттегі аппаратында жатыр. Жан сақтау бөлімінде жатқан 51 науқастың 16-сының жағдайы өте ауыр. Хабарымызда жалғастырамыз. Нұр Отан партиясының өзгерістер жолы әрі заматқа лайықты өмір атты сайлауалды бағдарламасының аясындағы бит мүсіреп ауданда бірнеше ірі жоба іске асырылып жатыр. Ауыл шаруашылығы, спорт, денсаулық сақтау нысандары бой көтеруде. Жаңа жұмыс орындары ашылған, солардың бірқатарында арнамыздың түсіру тобы болып қайтты. 2020 жылдың қарашасында қабылданған Нұр Отан партиясының өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір бағдарламасы 5 жылға жоспарланған. Оның аясында еліміздің әр облысы, ауданы мен ауылын дамыту үшін бірқатар іс-шара қолға алынды. Сорын қатарында Ғабит Мүсірепов ауданы да бар. Бүгінгі күні Науаишым ауылында жаңадан хоккей корты салынды. Оған облыс бюджетінен 76 миллион теңге бөлінді. Мұнымен қоса аудандағы 10 ауылда жолдар жөнделіп, көшелер жарықтандырылып жатыр. Фельдшерлік акушерлік пункттер салынып, медициналық көмек қол жетімді болды. Спорттық он кішкене мини футбольный поле дейді ғой, сол он мини футбольный салынды бүгін ауылдық жерлерде. Одан кейін әрбір ауылдың көшелерін жолдарын дұрыстап жатырмыз. Раисовка деген ауылда осы міне осындай жабық корт тағы аяқталды. Жұмыс аяқталды. Осы аудан бойынша екі жабық корт бар. Және бұйылғы жылы жаңа айтқан шағын мини-футбольный полилар біздің 10 ауылда бұйыл селінді. Және скейтборд площадкалар селді шауылда. Ауданда бой көтерген ірі нысандардың бірі ол астық привольный жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сүт фирмасы. 640 басқа шақталған. Қазіргі таңда ірі қараның 469-ы әкелінді. Қалғаны жылдың аяғына дейін жеткізілмек. Жобаны іске асыруға кәсіпкер 2% мөлшерлі мен 1 миллиард 700 миллион теңге көлемінде несие алған. Бір күнде біз 4000 литрге жуық сүт сауамыз. Бір сиыр 16 литр сүт береді. Оны біз кәсіпкерлерге литрына 160 теңгеден сатамыз. Қазіргі таңда мұнда 35 білікті маман жұмыс істейді. Орташа айлық жалақы 180 мың теңге. 4000 тоннаға жуық шөп дайындадық, жем азық жеткілікті. Кәсіпкер болашақта малдың басын 1000-ға дейін көбейтіп, тағы қосымша жұмыс орындарын ашуды жоспарлап отыр. Жалпы Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасы бүкіл салаларды қамтиды. Предвыборная программа партии, которая была разработана. Партияның сайлауалды бағдарламасы баршаға тең мүмкіндік беру, зияткер дені сау және ұқыпты ұлт қалыптастыру, тұрақты экономика, есеп беретін мемлекет пен жауапты азаматтар деп төрт тарауға бөлінген. Оның аясында білім мен денсаулық сақтау сапасы, бизнесті дамыту сынды 83 көрсеткіш бар. Бұл бағыттарда жұмыс жалғасады. Қазіргі таңда Ғабит Мүсірепов ауданында сайлауалды бағдарламада көрсетілген 83 бағыттың 69-ы іске асырылды. Айгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Осыдан екі апта бұрын Жұмысшы кентіне апаратын көпір жөндеуге жабылып, қаланың орталығына күнде қатынайтын тұрғындарға біраз қиындыға келді. Арна тілшілері жөндеу жұмыстарының барысымен танысып, жол қашан ашылатынын біліп қайтты. Жұмысшы кентіндегі көпір 2014 жылы күрделі жөндеуден өткен. Ол кезде жаңғырту жұмыстарына 500 миллион теңге жұмсалған. Уақыт өте келе нысанның бетон плиталары сөгіле бастады. Биыл орташа жөндеуге тағы 21 миллион теңге бюджеттік қаражат бөлінген. Выполнены работы по асфальтированию.
28 қазаннан бері біз негізгі жүндеуді аяқтадық деуге болады. Жолға қабаты 5 сантиметрге дейін жететін асфальт төсөлді. Жұмыстар жобалық сметалық құжатта көрсетілген талаптарға сай жүргізілді. Қолайлы орайын барынша қолдануға тырыстық. Асфальт төсел болған соң сөгілген бетон плиталарының арасы қайта ашылып, араларына темір жабынды орнатылады. Кейін қайта асфальтпен жабылады. Мамандардың айтуынша, бұл бүкіл Қазақстанда қолданылып жүрген технология. Әлеуметтік желілерде көпір тігістері картонмен жабылды деген ақпаратты мамандар былай түсіндірді. Картон это доски. Картон мен тақтайлар уақытша төсөлді. Бұл көпір темір жолдың үстімен өткендіктен, қиыршық тас пен басқа да құрылыс материалдары жолға түспеу үшін солай жауып қойған едік. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мамандарының айтуынша, көпір бір аптадан кейін пайдалануға берілмек. 28 қазан күні бізде Караванда көшесінде орналасқан көпірде орташа жөндеу жұмыстары басталған болатын. Бүгінгі таңда жұмыстардың басым көпшілігі жасалды. Шамамен бір жұмадан кейін көпір ашылатын болады. Айта кету керек, жазғы уақытта бізде көпірді жөндеуге екі рет байқау жарияланған болатын. Бірақ мердігердің анықталмауына байланысты қыркүйек айында ТО магистраль СК-мен келісім шарт жасастық. Соған сәйкес қыркүйек айында құжаттар толтырылды және қазанның соңында жұмыстар басталған болады. Құрылысшылардың айтуынша, бетонның аралық тігістерін жамайтын латунь мен темір жабындылары 15 жылға жуық шыдас бермек. Әсел Оразбаева, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. 10 қарашадан бастап балалар автобустың жолақысын картамен төлей алады. Петропавлда дифференциалды төлем жүйесі 7-15 жас аралығындағы балаларға да қатысты болады. Енді мектеп оқушылары жолақысын қолма-қол төлесе 65 теңге беріп, ал карта арқылы 40 теңге жұмсайды. Оқушы жол карталары сатылымға 22 қазаннан бері шығарылды. 200 теңге тұратын карталарды Тайга базарынан, Караван дүкенінен, Солтүстік Қазақстан облыстық автокөлік одағы қауымдастығынан, вокзалдың диспетчер пунктінен және Достық мол сауда үйінен сатып алуға болады. Бір айта кететіні, келесі жылы оқушы карталарының бағасы өседі. Ал әлеуметтік топқа жататын отбасылардың балалары автобуста тегін жүреді. Ол үшін ата-аналарына арнайы карталарды рәсімдеу қажет. Аз қамтылған отбасылардан шыққан балалар, оның ішінде әлеуметтік көмек алатын балалар үшін арнайы карточкалар жасалатын болады. Олар тегін жүреді, сол карточкалар арқылы. Сондықтан да жұмыспен қамту орталығына барлық құжаттарды тапсыру қажеттігін тағы да естеріңізге сала кетеміз. Өңірге сервистік жұмыстың ауқымын тексеру үшін ішкі істер министрінің орынбасары Мұрат Баймұқашев келді. Полиция генерал-майоры модуль түріндегі полицияның стационарлық бекетіндегі жұмыстың ұйымдастырылуы және қызмет атқару жағдайын Петропавл қаласы полиция басқармасындағы азаматтарды қабылдау бөлмесін көріп, сонымен қатар қалалық полиция батальонының кавалерия бөлімшесі мен Солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаменті кинологиялық қызмет орталығының жұмысын тексерді. Видеорегистратор рабочий. Точно. Куда сразу там же сбор информации. Потом вы вечером сброс на терминал скачиваете. Да. Хорошо. Модуль 391 заманауи стационарлық бекеті орталық мәдени және демалыс саябағының кіреберісінде Қазақстан Конституциясы мен Әуезов көшелерінің қиылысында орналасқан. Жаңа форматтағы бекет 2020 жылдың аяғынан бастап жұмыс істеп келеді. Онда күн сайын екі ауысымда патрульдік полиция батальоны мен ювеналдық полиция қызметкері кезекшілік етеді. Ойын-сауық орындары, мәдени мекемелер, мемлекеттік органдардың әкімшілік ғимараттары, сондай-ақ мектептер патрульмен қамтылған. Модульде 6 камера жұмыс істейді, 4 сыртқы және 2 ішкі. Бейнебақылау қалалық полиция басқармасының жедел басқару орталығына қосылған. Жалпы жыл басынан бері кезекші бекет 180-нен аса құқық бұзушылықты анықтады. Мұндай модельдердің жұмысы халыққа жақын полиция қағидатын еске асыру аясында маңызды факторлардың бірі. Негізгі басымдылық азаматтарға кез келген мәселе бойынша көмек көрсетуді қамтамасыз ету. Модуль жұмыс істегелі оған 1000-ға жуық азамат жүгінген. За время работы сервиса принято 534 сообщение. Обработано какие-то списанный наряд, какие-то, получается, составлены одни протокола. Ну, вот сейчас он пока появился, потом он загружается в базу. Так точно, есть, имеется доступ в архив. Это может все выгрузить, просмотреть. И по направлению наряда по сигналу. По направлению наряда сейчас приняла потом. Она передает ГУСу.
ГУС уже так точно, ГУС распределяет наряд по территории. Солтүстік Қазақстан облысы полицейлері 10 айдың ішінде бейнебақылау камераларының көмегімен 20455 құқық бұзушылықты анықтады. Бұдан бөлек Мұрат Баймұқашев облыстық ішкі істер органдарының мәдени мұрасын жинақтау және сақтау жұмыстарымен айналысатын ведомство музейінің қызметкерлерімен кездесті. Сондай-ақ полиция кавалериясы қызметінің кинологиялық қызмет жұмысының ұйымдастырылуын көрді. Жұмыс сапары барысында Мамлютка ауданы Новомихайловка ауылындағы учаскелік полиция инспекторының қызметтік үй-жайымен біріктірілген учаскелік полиция пунктіне де барды. Алдияр Жылқайдаров полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Жыл басынан облыста 641 өрт тіркелген. Тілсіз жаудың салдарынан 45 адам қаза тауып, 39-ы түрлі дене жарақатын алған. Келтірілген материалдық шығын 229 миллион теңге. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өткізген баспасөз мәслихатында белгілі болды. Облыста жыл басынан бері өрт саны 10%-ке өскен. Ең көп жағдай облыс орталығында тіркелген. Аудандарда да қызыл жалын бас көтеруін доғарар емес. Облыс аудандарында 456 өрт оқиғасы тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6%-ға көп. Тек өткен демалыс күндері өңірде 7 өрт болды. Сондай-ақ желдің көтерілуіне байланысты дала өртінің 32 дерегі тіркелді. Яғни қураған шөбі өртенген. Бүгінде өзен көлдерде мұз қатса да әлі де берік емес. Сондықтан өңір құтқарушылары тұрғындарға мұз үстінде барынша қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Себебі ел аумағында қазан мен қараша айларында балық аулау кезінде 8 адам суға кеткен, оның біреуі бала. Не превышает 7 сантиметров. Қазіргі таңда мұздың қалыңдығы 7 сантиметрден аспайды. Дегенмен балықшылар оған қарамай мұз үстіне шығып балық аулай бастаған. Бұл адам өміріне қауіпті. Мұз әлі қата қойған жоқ. Қарашайының соңына дейін балық аулауға шықпауға кеңес береміз. Облыстық төтенше жағдай департаменті мамандары қайғылы жағдайларды болдырмау үшін реттерді жалғастырмақ. Әсел Оразбаева, Нұрбол Балғабеков, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Облыста кей нысандар елімізде енгізілген шектеу шараларын ескермей санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды бұзуға жол берген. Облыс бойынша 1223 заң бұзушылық анықталды. Оның 386-сы Петропавл қаласында тіркеліп отыр. Мониторингтік топ өткен жұма күні Петропавлдағы мейрамханалардың бірінде өткен тойды тоқтатқан полиция департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, бұл тойға 100-ге жуық адам қатысқан. Мекеме әкімшілігіне қатысты полицейлер әкімшілік бап бойынша материал жинады. Қазіргі таңда облысымыз қызыл аймақта, өңірімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар қатары азаяр емес. Еске сала кетсек, соңғы тәулікте коронавирус жұқтырғандардың 135 жағдайы тіркелді. Петропавлдағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде туған елге тағзым атты дәстүрлі ғылыми-өлкетану экспедициясы басталды. Бірегей жоба аясында мектеп оқушылары Бурабайға, Айыртау және Мағжан Жұмабаев аудандарына аттанады. Петропавл қаласында Назарбаев зияткерлік мектебінде туған елге тағзым бірегей жобасы басталды. Оның аясында балалар ғылыми өлкетану экспедициясына аттанады. Бүгін мектеп оқушылары үшін салтанатты шара ұйымдастырып, балаларға алдағы 4 күннің жоспары ұсынылды. Біз бүгін екі зауытты араладық. Фанердің қалай жасалатынын көріп, сүт өндіру процесімен таныстық. Бір күннің ішінде көптеген пайдалы әрі қызықты мағлұматқа қанықтық. Мұндай жобалардың балаларға берері мол. Өңіріміздің ерекшеліктерімен танысқан мектеп оқушылардың отан сүйгіштік сезімі арта түседі. Мысалы, мен еліміздегі ең ірі фанер зауытының біздің қалада орналасқанын мақтан тұтамын. Бұл бірегей өндіріс. Қызықты саяхатқа шығу мүмкіндігін мектептің ең үздік керуен және Сәбит Мұқанов шаңырақтары еленді. Экспедиция барысында балалар тарихи, мәдени және өндірістік нысандарды аралап қана қоймады. Сонымен қатар тарихи ескерткіштер мен сәулет құрылымдары, инновациялық жобалар, қазақстандықтардың мәдениеті, салт-дәстүрлері мен тұрмысы туралы қызықты деректер жинайды. Болашақта бұл деректер эссе және басқа да зерттеу жұмыстарын жазуда пайдаланылады. Өте қатты ұнады. Мен енді сүттің қалай жасалатынын, сүттің қалай, қайда және қандай арнайы заттармен істелінетінін жайлы көп білдім. Осының арқасында мен сүттің қандай пайдасы бар және де оның қалай жасалатынын жақсы түгел түсіндім. Экспедицияға барлығы 9-11 сыныптардың 39 оқушысы аттанды. Әмірі Ақбатай, жаңалықтар қызметі.
Алматыда өткен жастарын халықаралық конкурс фестивалінде солтүстік Қазақстандық өнерпаздар жеңіске жетті. Арт-класс балалар және жасөспірімдер шығармашылық шеберханасының қатысушылары әр сахналық нөмірлері үшін гран-при ұтып алды. Жүлдегерлермен біздің арнаның түсірілім тобы кездесті. Балет мектебіне 6 жыл, бұл облыстағы осы бағыттағы жалғыз мектеп. Балет бишілері облыстық, республикалық және халықаралық жарыстарда жүлделі орындарға ие. Алматы қаласында өткен фестивальде де жеңіс тұғырынан көрінді. Қазылар алқасы қатысушылардың өнерін жоғары бағалап, бишілердің байқауға дайындаған алтын нөмірі де гран-приға лайық деп шешті. Именно это направление мы встречаем на конкурсах, конечно, редко. Біздің ұжым қатысқан байқауларда өнердің балет бағыты сирек кездесетін, ал бұл жолы Алматы қалалық балет мектебі қатысушылары болды. Бишілерде өзара бәсекелестік пайда болды. Дегенмен біздің қыздар барлығын дұрыс орындап, жеңіске жеттік. Петропавлдың намысын 8 жастан 17 жасқа дейінгі екі топ қорғады. Ақшақар балетінен Жизель вариациясынан, Золушка миниатюрасынан үзінділер және жеке ұжымдық нөмірлер көрсетті. Я выступала. Мен Ақшақар мүлдем басқа оқиға бейінде өнер көрсеттім. Жарқанат рөлін сомдадым. Я была гномом. Мен Ергешейліні сомдадым. Оның мінезін, эмоциясын көрсету қатты қиын болған жоқ. Это мои были самые первые соревнования. Бұл менің ең алғашқы байқауға қатысуым. Байқауда Алматыда қатты ұнады. Жас бишілер жақындағына жеңіспен оралғандарына қарамастан, бірден жаңа хореографиялық қойылымға қызу дайындыққа кірісіп кетті. Жанбота Естайқызы, Наталья Едова, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Солтүстік қазақстандық спортшылардың қоржынында тағы бір жеңіс. Қуаныш волейбол клубы Өскеменде өткен Қазақстан кубогында 3-ші орынға ие болды. Қыздар 6 кездесу өткізіп, 4-теуінде жеңіске жетті. Қазір спортшылар ұлттық лиганың үйдегі ойындарына дайындалу үстінде. 2021 жылғы Қазақстан кубогында күтпеген нәтижелер тіркелді. Қазақстан кубогының финалдық кезеңі Өскемен қаласында өтті. Кубоктың топтық сынында петропавлдық спортшылар Қарағанды, Тараз, Ертіс, Қазхром ұжымдарын тізе бүктіріп үлкен сенсация жасады. Солтүстік Қазақстан волейбол спортының тарихында алғаш рет жергілікті команда ұлттық әйелдер лигасының командалары арасында қола жүлдені иеленді. Задачи как бы стояли. Үздік үштіктің қатарына көріну басты мақсат болды. Тіпті одан да жақсы нәтиже көрсеткіміз келді. Енді алдағы ұлттық лиганың бірінші турына дайындаламыз. Ұлттық лиганың тұсаукесер ойындары 11-19 қараша аралығында Петропавлда өтеді. Еліміздің ең үздік 9 құрамасы 3 топқа бөлініп, алғашқы тур ұпайларын өзара сарапқа салады. Қуаныш волейбол клубы талдықорғандық Жетісу және өскемендік Алтай 1 ұжымдарымен бақ сынасады. Нам поставили задачи. Бізге нақты мақсаттар қойылды. Ол өткен маусымдағы көрсеткіштен жақсы нәтижеге қол жеткізу. Командаға жаңадан тек Анастасия Коломоец келді. Қазақстан кубогынан оралған қыздардың демалуға уақыты аз. Қазір волейболшылар күніне 2 рет жаттығу жүргізіп, чемпионатқа дайындықты бастап кетті. Әмре Ақбатай, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Ақпараттар легосымен тәмам, аман сау болыңыздар.